Мен Бакишу Арита Аскар қызы. Мен осы тайквондо спортымен айналысқаныма 9 жылдан астам болды. Менің жетістіктерім, Аллаға шүкір, осыған дейін жеткізген көп жетістіктерім бар. Айтатын болсақ, кішкентай кезімнен бастап, 9 жасымнан бастап, қазіргі кезге дейін жетістіктерім, дети болған кезде көптеген Қазақстан чемпионаттарында чемпион болдым. Одан кейін кадетке ауыстық, 14-17 жас аралығында. Спортта әр кезеңде өзінің бір қиындығы болады. Әр спор, әр жарыс, спортта травма, бұны специально аламын деп істемейсің. Спортта ол сынақ болды деп есептеймін өзім. Басына келген сынақ, травма болады, тағы болады, қиындық. Тренировканың өзінің қиындығы, сенің настроениеңе, көңіліңе барлығына байланысты. Сол сынақтарын бәрінен өтуге тырыстық. Мен Рысмендиев Айбол Оразханұлы, тайквондодан бапкермін, Алматы қаласында жұмыс жасаймын. Алматы қаласында қазір жоғары спорт мектебінде аға жаттықтырушы болып жұмыс істеймін. Жұмыс істегенімізде 15 жыл болды. Енді өзімнің шәкіртім Нарита Бакисова жайлы біраз мәліметтер айтсам деп едім. Сол оқушым маған 6 жасында келген спортқа. Өзі талантты болды. Тайквондан өте жақсы көретін. Күніне жаттығуды екі уақыт жасаймыз десек, ол сөзде 3 уақытқа дейін күніне жасап дайындалатын өзі. Кішкентайынан өте талантты болды. Енді қазір тайквондоға қатысып жүргеніне 12 жыл болды тайквондомен жүргеніне. Енді қазір Аллаға шүкір, әр бапкердің, әр спортшының арманы ғой. Әлем чемпионатына барып, чемпион болсам, қазақ елінің көк туын көтерсем, олимпиада ойындарына барып, әлем чемпионы болсам деген сол мақсаттарға жетсек, сол олимпиада шыңын бағындырсақ деген өзіміздің ойымыз бар. Қазір міне бізде қараша айының 13-інде Мексикада тайквондодан әлем чемпионаты болады. Соған осы жерде үлкен базада дайындығымыз бастаймыз. Витаның спортқа келуі кішкентай кезінде өте гиперактивный бала болды. Үйге сыймайтын. Кішкентайынан өзі сондай бір спортқа қатысы бар екені білініп тұрған болу керек. Мен енді оған көп көңіл бөлген жоқпын. Өзі арық болатын, кішкентай болатын. Сондықтан мен оны бір бассейнға беріп, биге, гимнастика сондайға бергім келген. Бірақ енді папасының несіменен қалауымен десек болады. Папасы қоймай спортқа бергісі келді. Көп спорттарды таңдап жүрдік, біраз уақытты ойланып жүрдік, қайда берсек екен деп. Сонымен ол кісінің іздеуімен, өзі іздеп тауып, Айбол ағайдың секциясына берді тайквондоға. Прям менің өзімнің Рита бағанағы өзінің спортта осы өзі спортсмен екендігін, өз орнын таба білгенін мен бір жылдан кейін көрдім. Бір Атакентте жарыс болды. Отбор среди детей, по-моему, болды, қателеспесем. Төбелесі жатып, ана қарсыласы жылап жатса, біздің қыз бір рахаттанып тұрып төбелесі жатыр екен. Мен видеоға түсіріп тұрғам ғой, сол кезде түсіндім. Менің қызым өз орнын, өзіне ұнайтын спортты таңдағанын мен сол кезде барып түсіндім.
айтсам, мен қыздарымның көрі, ұлдарымен жақсы араласам. Мен ол достарым көп, жем қыз достарыма қарағанда. Өткені, мен қатты қыздарының достықтарына сенмейм, шынымды айтсам. Конечно, бәрін жаман деп айтпайым. Мен қасымда жүргендерінің барлық жақсы, мен әрқашан поддерживать етеді. Бірақ ұлдарда, мен әрқашан поддерживать етеді. Басқалардан қорға, біреу сөйлесе жылап қала, мен де өзім эмоциональный адам. Сол кезде поддержка беріп, ешқашан жалғыз қалдырған емес. Мен ол достарым, шынымды айтсам. Қыз достарым аз. Олар да өте жақсы. Тоже таэквондо қатысады, бір қыз бар. Сол екеуміздің, сол қызбен біздің екеуміздің өміріміз, біздің вкусымыз, өміріміз, киген киіміміз, сөйлегеніміз бәрі бірдей. Кейде ұқсастығымыз, кейде өзімізге таң қаламыз, сөйлегендеріміз, істеген қылықтарымыз бірдей болады. Сөйтіп бәрі таң қалады. Сол мен ең жақын досым деп айтсам болады. Көп. Біреу басқа елде жүр, біреу осында деген сияқты. Қатты жақын араласатын қыздар емес, анықтарға айтқанда ұлдар. Спорт жағынан айтатын болсам, характері өте жақсы. Егер бастаса, мысалы спаррингте істесе, аяғына дейін істейді. Спортсмендерде бұндай көп бола бермейді. Кейбірлер сынып қалады дегендей, жартысына дейін жетеді. Ну, енді ол мақсат қойды ма, до конца барады. 2022 жылы Мексика дайындалып отыр әлем чемпионатына. Алла қаласа, орынмен қайтамыз деп ойлаймыз. Осы сбор бір айға созылады. Өте ұзақ сбор, өйткені әлем чемпионатына дайындалып отырған соң осылай үлкен сбор жасадық. Бұл бастапқы сборда біз тренажерный да көбірек жасаймыз. Және кросс болады, кросс, беговой, және өзімізге күшті көбірек береміз. Орта жақтарына қарай парға отработкалар болады. Спаррингтер болады, электронный протекторда спаррингтер болуы мүмкін. Одан кейін соңғы жақтарында уже балдар жаңағы өздерінің салмақтарын реттейді. Уже соңғы жақтарында біз тренировканы жай-жай азайтамыз десек те болады. Жастар арасында Қазақстан чемпионатына дайындалып жаттық. Сол кезде жаттығу уақытында Рита қатты травма алды. Тобын қатты қайылып, аяғы кәдімгідей кетті. Сонымен жаңағы дәрігерлермен ақылдасып, сөйлесіп, аз уақыт қалған болатын, бір ақ уақыт болды. Сонымен әйтеуір жарасын, сол жерін бәрін соңынан емдемедік. Жарысқа шықтық, сол жылы жастар арасында чемпион болды. Қазақстан Ританның. Таэквондо бұл шығыс жекпе-жегі ғой. Оңтүстік Кореядан спорты. Бізге енді ең алғашқы Мұстафа Өзтүрік атамыз алып келген таэквондоны Қазақстанға келіп, кеңінен таралуға үлкен үлесін қосып. Қазір шын айтсам, сол кісінің арқасында таэквондомен бізде қаншама балалар шығып жатыр. Қазақстан чемпионы, Азия чемпиондары, әлемден бағындырып, олимпиадаға барып жатыр. Бәрі сол Мұстафа Өзтүрік ағамыздың арқасында. Қатыса салысыменен бір айға толмай ағайымыз айтты, біз
Ритада үлкен бір не бар екен, мен жарысқа апарғым келеді деді. Негізі ол кісі көп уақыт балаларды дайындап, сосын ғана алып барады екен. Бірақ мен Ританы апарғым келіп тұр, жіберсеңіздер, мен алып кетсем деп. Ұмытпасам, Қостанай қаласына жарысқа алып кетті. Өз қатысқаны бір үш апта, төртінші аптасы енді болып жатқан кезде барды. Үшінші орын алып келді. Бізде енді ол кезде көп хабарымыз жоқ әлі спортта. Бірақ енді үшінші орын дегенде енді жаңадан келген балаға бізге үлкен бір не болды, қуаныш болды ол кезде. Одан кейін бір үш айдан кейін Қазақстан чемпионаты болды балалар арасында. Сол жаққа опыт жинайды, алып кетемін. Бізде енді орын алмасақ та үлкен опыт жинап қайтамыз деп ағай алып кетті. Бізде күткен жоқ, біз негізі ағайды күткен жоқ, бірақ Рита екінші орын алып келді. Содан кейін бастап, біз уже Ританың бір үлкен болашағы бар екенін түсініп, ары қарай уже араласпайтын болдық. Айболаға бердік, тапсырдық, ол кісі өзі де айтты, маған қызды бересіздер, болды. Енді бұдан кейін Рита менің қызым, сіздердің де қыздарыңыз емес, менің қызым болады, маған бересіздер деді. Біз де жарайды, болып алыңыз. Содан бастап, Құдайға шүкір, өзім қуанам Ританы солай Айболаға, именно біз тап болғанымызға, именно осы тайквондоға келгенімізге, сол кезде жоқ керек емес, сабақты оқысын, тағы да бірдеңе деп қызды алып кетпегенімізге қуанам. Өйткені тәрбиесі, өзін-өзінің ұстауының өзі үлкен әсер етті деп ойлаймын, осы тайквондоның өзі. Осындай қыз тәрбиелеп отқаныма шынын айтқан өзім мақтан тұтам. Отырған жерінде мақтан отырам, барған жерінде айтып отырам. Үйде отырған анашыма ең алғысын білдіргім келеді, өйткені қанша мен анда кетем, мында кетем, өзі жалғыз отырып, мен күтіп, сейді, мен келсем қуанып, өзінің ішіндегі сырын бәрін ақтарып, екеміз бір тәлі, бір күн даже біз екеміз әңгімелесімізге жетпей тұрды. Біз күнде қыдырамыз келсек, мен жарысқа шыққан соң уайымдайды, өте көп уайымым, мен өзі шыққан сияқты уайымдайтын шығар, менен бөлек қобалжып мен үшін. Сол үшін қатты бағалайын, сол істерінің бәрін, сол үшін соның үмітін, главный, үмітін ақтайым деп ойлаймын Құдай қаласа. Сол, одан кейін өзім тренеріме өте үлкен алғысым шексіз, ел қатарынан қалдырмай, осында анда сбор болсын, жарыс болсын, барлық жерге алып барады. Хоть бізде даже қалтамызда ақшамыз болмай қалса да, сол кісі көзіңнен байқап тұрады, сен не уайымдап жүрсің, сразу сұрайды, сен оған айтпасаң да көзіңнен байқап тұрады. Сіз тренердің өзі сондай деп ойлаймын, баланың жүрегін кіріп өзі сезеді. Мен Ританың тәнті болатын мінезі, ол ешқашан Рита мойымайды, ешқашан қайтпайды. Жеңіліп қалса да, ешқашан басын салбыратып келмейді. Сол жер маған қатты, өзім осы жасқа келіп, сол мінезіне мен өте қатты қызығамын. Өйткені спорт деген өзі бірде жеңіліс, бірде жеңіліс деп айтылады ғой енді. Бірде жеңіліс болады, бірде жеңіліс болып жатады. Бірақ Ританың бір ең жақсы қасиеттерінің бірі, ол ешқашан қайтпайды.
жеңіліп қалса, келесі жарыста барып, сол қызбен қайтадан шығуым керек, болмаса осы жарыста ұтылғам, келесі осы жарыста именно мен ұтылуым керек деген мінезі бар. Сол мінезіне мен өте қатты тәнтімін. Енді қазіргі осы уақытқа дейін алған белестерінің барлығы үлкен олимп шыңына, енді барлық спортсмендердің арманы ғой олимп шыңында көріну. Әрине біздің арманымызда сол олимпиадаға барсақ, үлкен орын алсақ деген арманымыз бар әрине. Ол Ританың ғана емес, ағайының да, менің де барлығымыздың арманымыз. Енді қазіргі осы уақытқа дейін алған белестерінің барлығы сол олимп шыңына бара жатқан белестер деп санаймын. Өзім енді ана ретінде әрине мен өзім қызымды ең керемет спортшы деп санаймын, ең керемет таеквондистка деп санаймын. Шындығына келгенде өзім жеңіліп жатса да, жеңіп жатса да, маған қызымның сол белестерде көрініп жатқаны, өзіне айналысып жатқан осы спорт түрінің өзі өзіне қатты ұнайды. Сол өз-өзін орнын тауып, Құдай қаласа, енді олимпиада шыңында көрінеді деген үміттемін. Күтемін енді соны. Ең басты арман ол әр спортсменнің арманы деп ойлаймын. Олимпиадаға бару, Құдай қаласа, 2024 жылы олимпиадаға барамыз деген үлкен үмітте отырмын. Алланың қалауымен жолым ашылып кетсе. Қазіргі ең басты мақсат, ең басты менің кішкентай арманым, менің кішкентай мақсатым қазір дайындалып жатқан әлем чемпионатында, Құдай қаласа, елімізге абыроймен, медальмен орасам екен деп тілеймін. Менің ең басты мақсатым қазіргі уақытта сол. Ал алдағы уақытта, Құдай қаласа, ол план көп, өте көп. Бұл олимпиада жету үшін оңай емес. Құдай қаласа, оған да жетеміз деген сенімдемін. Бәрі тікелей таеквондоға байланысты сияқты. Өйткені менің өмірімнің барлығы осы таеквондомен келе жатыр, таеквондомен жалғасып жатыр. Тікелей таеквондоға байланысты. Мен ары қарай да Құдай қаласа солай өсіп жатсам, барлығы жақсы болып жатса, анашымды шетелге шығарып, анамды жүргізгім келеді, анашыммен бірге көп уақыт өткізгім келеді. Сондай. Рита, бүгін тренировка жақсы өтті. Ертең де таңертең түсте тренировка болады. Жақсылап дайындалып жүрік, жақсылап қазбарып демал, жай ма?